Бүгін Алматы қаласының әкімі Ахметжан Есімовтің төрағалығымен өткен актив жиында президенттің нұрлы жол болашаққа бастар жол атты жолдауында атап көрсетілген міндеттер талқыланды. Қала үшін аса маңызды бағыттар, оның ішінде қаланың жол және қоғамдық көлік инфрақұрылымын жетілдіру мәселесі айтылды. Алматыда 5 жылда 160 шақырым жол салынып, жөндеуден өткізілді. Жуырда қаланың автопарктері экологиялық таза отынмен жүретін жаңа автобустармен толықты. Жаңа жұмыс орындарын ашу үшін туризмді дамытуға баса көңіл бөлінбек. Соңғы 3 жылда инновациялық технологиялар паркінде 18 миллиард теңгеге жобалар жүзеге асырылды. Кәсіпкерлерге берілетін жеңілдетілген несие көлемі ұлғайтылды. Сонымен қатар Алматыда әлеуметтік нысандарды жөндеуден өткізіп, тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту бойынша мемлекеттік бағдарламалардан бөлек қосымша қалалық бағдарламалар жүзеге асырылуда. Қаламызда ескі үйлерді бұзу бағдарламасы аясында 62 үй салу жоспарланған. Бұл 3000 отбасының тұрғын үй жағдайын жақсартуға көмектеседі. Аталған бағдарлама тек Алматыда ғана жүзеге асуда. Сонымен қатар облигациялық қарыздар есебінен қалалық ипотекалық тұрғын үй құрылысы жүріп жатыр. Бұл мақсатқа 4 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде 46 тұрғын үй салынып, 6000 алматылық баспаналы болды. Біздің елде, Қазақстанда президенттік жолдау өзгеше, ерекше саяси дәстүрге айналған. Бұл стратегиялық маңызы бар саяси құжат, үлкен маңызы бар саяси оқиға. Елбасының жолдауында мемлекеттің стратегиялық даму бағдарына негізгі басында қанына жауап берді. Елбасымыздың жолдауы бұл үкіметтің, биліктің, мемлекеттің іс-қимылдың нақты жоспары.